Қарағылжа райондағы тар насостық станцияның долбору. Ишке ашса, Илайтала, Қарағуз, Кенеш айылдық аймақтарындағы 1,5 мың гектарға жақын жері суға түсуменен қамсыз болот. Каналын жалпы ұзындығы 22 шақырым болса, аның ішінен 9,5 километр аралығына латок ташталады. Құрылыштың кечеңдеп жатқанын айтқан жергілікті билік су тартыштығы мәселесі елді қинағандығын білдіруді. Терек 2020 август сентябрь. Тереке билгіш болған жоқ. Основания да бүтелі. Қаяқтағы неме? Оның голы, ол жаман судан шығады. Теректің дәресінен апасын. Мен көріп келдім. Өтірсе де. Оның бір техника барған жоқ. Әлі іш жылыш керекті. Біз емнеге елдерге не деп айтшы? Өзіңіз айтыңызшы. Мен мұның, мен үшін қағаздан тілке отыр өрейім. Тар насостық станциясы 1975 жылы құрылып, 1994 жылға чейін іштеп тұрған. Насостық станцияны оңдып, қалауына келтіру іштерін атқарушы гидробетонстрой тендерден ұту алған. Республикалық бюджеттен қаржылана тұрған долбордың іші 2 жылдан бері солғын. Бұл проект өзі 2017 жылы башталған. Бұл жерде проекттің башында азыр дамба құрылбай тұрады. Өзі 2020 жылы беріш керек еле. Бір 2 километр, 3 километр, 4 километр жерлер қазылды. 400-ге жақын, 400-ден ашық латок келіп ташылды. Бірақ немеге басылып, іш баш су берілілікті. Анан ел айвай мұқтаж. Долбор бойынша канал құру іштері бірінші этапта жарымына жетіш керек болған. Бірақ бір де жұмыс атқарыла элек. Құрылыш іштерменен танышқан өкметтің оштығы өкілі құрушыларды сынға алды. 17 жыл бастысыңар. Өзі қашан бітірушіңер керек еле? Айтқылашы, қашан бітірушіңер керек еле? Өзі 21 жылы бітіш керек еле. Ну, оны көрі өсіні. Мен білемі... 20 жылы ертір ағылы бітір көрі өзі. Бұнда бұйыл болтыр, мұна декабрда бітір өзі тасында. Декабрда соны бере өзі тасында. Бирок тендерди уткан компания жетекчиси дооматтарды четке кагат, анткени буга чейин насостук станциянын агрегаттары оңдолуп, латоктор жерине жеткирилген. Ошондой эле 6 чакырым латокторду алмаштыруу иштери да жүргүзүлгөн. Бул жерде бизде баягыл жаңы проект түзүп атканда биз ошолорду согласовать этишибиз керек. Проектный институт мененчи. Ошо проектный институтка биз берип атабыз өзүбүздүн жазган чыгымдарыбызды. Анан алар өздөрү карап туруп, ошол жерде анан өздөрү чечим чыгарат да, биз аны чечим чыгара албайбыз. Чарбалар аралык канал Карагылжа райондук суу чарба башкармалыгынын балансында турат. Тендердин жалпы суммасы келишим боюнча 311 миллион сомду түзсө, 68 миллион сомдук жумуштар аткарылган. Канал бүткөрүлүп бүтсө, аталган аймактагы 4 айыл аймактын элине суга суу жетет. Тендер боюнча айта турган болсок, сөз баа берилет. Биз өзүбүздүн сунуштарды жергиликтүү бийлик өкүлдөрү дагы, органдарын, мына райондук мамлекеттик администрация дагы, айыл өкмөттөрү дагы, ошол эле мезгилде өкүлчүлүк областтык жетекчилер дагы биз өзүбүздүн сунушубузду, өзүбүздүн баабызды ушул проекттер боюнча берилип туруп, сөзсүз өзгөртүү киргизебиз. Ушул иштерди аткарууну утуп алган гидробетонстрой ишканасы мындан сырткары өзгөн райондагы Ана Кызыл айылына жеткиле турган 32 миллион сомдук суга суу долбоорун да мөөнөтүн аягына чейин чыгара элек. Ошондой эле Карагылжа райондагы Коочаты айылындагы кайрак жерге чыга турган суу да кечигип долбоор мөөнөтүнөн өтүп кеткен. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.